Саламатсыздар ма балалар? Сабағымызды бастамас бұрын алдымен каналға тіркеліп қоямыз. Менің сабағыма қош келдіңіздер. Сабақ ұнаса лайк басамыз. Бүгінгі сабақ қазақ тілі 4-ші сынып, 127-ші сабақ. Мәңгілік елдің болашағы. Латын әліпбиіне көшу. Болашаққа бастар жол. 35-ші жаттығу. Мәтінді тыңда. Қазақ тілінің де жазу тарихы ертеден басталған. Біздің әліпби жүйеміз де бірнеше тарихи кезеңнен өтті. Қазақстан жерін мекендеген көне гөн сақ тайпалары өз жазуын қалыптастырған. Солардың мұрагері болып саналатын Үйсін, Қаңлы, Қыпшақ тайпаларының көне жазулары болған. Одан кейін қазақтар араб графикасына негізделген әліпбиді пайдалана бастаған екен. Одан бері де бірнеше ғасыр өтіпті. Ал 20-шы ғасырда қазақ тілінің әліпби жүйесі өзгерді. 1929 жылы қазақ тілі латын графикасына негізделген. Жаңа әліпбиге көшірілді. Осы жылдан бастап қазақ әліпбиі тағы өзгертілді. Бұл жолы қазақ тілі кириллицаға негізделген әліпбиге ауысты. Еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін көп замай әліпбиді өзгерту туралы мәселе көтеріле бастады. Оның қазақ тілі заңдылықтарына үйлесімді екенін, тіліміздің сақталып қалуы мен дамуына зор ықпал ететінін сөз арқылы әлемдік өркениетке жақындай түсетініміз дәлелденді. Тиісті орындар 2025 жылға дейін латын әліпбиіне көшу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қазір латын графикасына негізделген қазақ әліпбиінің бірнеше нұсқасы дайындалып, көпшіліктің талқысына ұсынылды. Мәтіннің мазмұны бойынша бір-біріне сұрақ қойыңдар. Мәтіннің мазмұнына байланысты өз пікіріңді айт. Пікір айтқан кезде қыстырған сөздер мен сөйлемдерді қолдан. 36-шы жаттығу. Бағанның екі жағындағы сөйлемдерді салыстыр. Менде ағылшынша сөздік бар. Менде шет тілді үйреніп жүрмін. Динада жақсы кітап бар. Динада жақсы оқиды. Сәуле Сарамен бірге келеді. Сәуле мен Сара бір сыныпта оқиды. Сөйлемдерді сөйлем мүшелеріне талда. Сөйлем мүшелеріне талдайтын болсақ, менде ағылшынша сөздік бар. Менде қандай сөздік бар? Ағылшынша. Бұл анықтауыш ағылшынша. Сөздік бар. Не бар? Сөздік бар. Бар. Бұл баяндауыш. Кімде? Менде. Толықтауыш. Менде шет тілді үйреніп жүрмін. Мен үйреніп жүрмін. Мен не істедім? Үйреніп жүрмін. Етістік. Кім? Мен. Бастауыш. Шет тілді. Нені? Шет тілді. Бұл толықтауыш. Динада жақсы кітап бар. Динада жақсы кітап бар. Кімде кітап бар? Динада. Толықтауыш. Қандай? Жақсы. Жақсы не бар? Кітап бар. Бар. Бұл етістік. Динада жақсы баяндауыш. Динада жақсы оқиды. Дина кім? Жақсы Дина. Бастауыш. Оқиды. Не істейді? Баяндауыш. Қандай оқиды? Қалай оқиды? Толықтауыш. Жақсы. Сәуле мен Сара бір сыныпта оқиды. Кім? Сәуле мен Сара. Бастауыш. Бір сыныпта. Қайда оқиды? Бір сыныпта. Толықтауыш. Оқиды. Баяндауыш. Да, де, та, те шылау болса, атау септіктегі сөзбен байланысады да бөлек жазылады. Мысалы, күнде жылынды. Көкте шықты. Да, де, та, те жатыс септік жалғауы болса, өзі жалғанған сөзбен бірігіп жазылады. Мысалы, мал қорада тұр. Мен, бен, пен шылау болса, бөлек жазылады. Мысалы, қағаз бен қалам алды. Яғни, бұнда бөлек жазылып тұр. Мен, бен, пен көмекте септік жалғауы болса, өзі жалғанған сөзбен бірігіп жазылады. Мысалы, мен әкеммен сөйлестім. Яғни, бұнда мен деген сөз әке деген сөзбен бірігіп тұр. 37-ші жаттығу. Жақшаны ашып мәтінді көшіріп жаз. Латын әліпбиі әлемде кеңінен қолданылады. Бірге оның да бөлек тарихы өте тереңде жатыр. Қазіргі кезде латын әліпбиін әлем халықтарының 40%-дан астамы пайдаланады. Латын әліпбиімен латын графикасына негізделген қазақ әліпбиімен таныса беру керек. Яғни жақшадағы да, де,
мен дегендердің қайсын бірге, қайсын бөлек жаздық. Неліктен? Яғни бұнда әлемде дегенде бірге, оның да бөлек, одан кейін латын әліпбиімен дегенде бөлек жазылып тұр. Одан кейінгі әліпбиімен таныса беру керек. Әліпбиімен дегенде бірге жазылып тұр. 38-ші жаттығу. Ребусты шеш. Тапқан сөзіңді жалғау және шылау ретінде пайдаланып, екі сөйлем құрап жаз. Ребустың шешуі та деген шылау. Яғни бұнда сөйлем құрайтын болсақ, әкеммен бірге Қайрат та келді. Бұнда та деген сөз шылау болып тұр. 39-ші жаттығу. Кестені толтыр. Бөлек жазылатын шылаулар. Да, де, та, те, ма, ме, бен, пен, мен, дейін, шейін, ба, без және үшін. Ал дефиспен жазылатын шылаулар ақ, ай, ау, мыс, міс, д. Жалғаулармен тұлғалық ұқсастығы бар шылаулар да, де, та, те, мен, пен, бен. Балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Сабақ ұнаса, лайк басуды, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Тіркелмегендеріңіз болса, тіркелуді де ұмытпаңыздар.